Салық органдарының алдында өз жауапкершілігін сақтандырған кәсіпкерлер тексерістен босатылады. Бұл туралы бүгін Қазақстан 2050 демократиялық күштердің жалпыұлттық коалициясы отырысында премьер-министрдің бірінші орынбасары мәлім етті. Енді салық тексерістерінің орнын аудиторлық тексерістер басатын болды. Кәсіпкерге артылатын жүктемені жеңілдету мақсатында жауапкершілікті сақтандыру шарасы енгізіліп жатыр. Индира Бегайдар толығырақ. Жемқорлыққа жол жоқ. Еңселі ел болып, экономикамыздың әлеуетін арттыру үшін ең алдымен осы қоғам дертінен арылуымыз керек. Бірінші вице-премьер Бақытжан Сағынтаевтың мәліметінше, елімізде әлі де жемқорлық фактілері азаяр емес. Қазақстан сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі бойынша әлемде 177 мемлекеттің ішінде 140-шы орында тұр. Әсіресе бұл індет сот жүйесі, құқықтық тәртіп сақтау органдары, кеден қызметі, меншік құқығы, жер учаскелерін тіркеу салаларында өршіп тұр. Кәсіпкерлікке де кедергі келтіреді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, бүкіл заңнамаға тексеру жүргізілді және бизнесті дамытуға кедергі жасайтын 240-тан астам инерттік норма анықталды. Кәсіпкерлік қызметі мемлекеттік реттеудің 2020 жылға дейінгі тұжырымдамасы қабылданды. Бизнес жүргізу үшін рұқсаттардың бірыңғай тізбесі бекітілді. Енді кез келген жаңа рұқсат осы заңға өзгерістер енгізу арқылы ғана пайда бола алады. 2015 жылдың қаңтарынан бастап мерзімді тексерулер қауіптілігі жоғары салаларды сақталады. Яғни бизнесті тексеру көлемі төмендейді деген сөз. Осындай тәртіп атом энергетикасы, қару жарақ айналымы, улы заттар салаларында, сондай-ақ өнеркәсіптік қауіпсіздік нысандарға таралады. Тағы бір жаңалық бар. 2017 жылы Қазақстанда жол қозғалысын басқарудың автоматтандырылған жүйесі енгізіледі. 3 жылдан кейін полиция қызметкерлерінің жезлдері құрал ретінде жойылмақ. Сондай-ақ жиын барысында тұңғыш рет 2025 жылға дейінгі сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық стратегия жобасы таныстырылды. Бұл бағдарламаның жобасы 6000-нан астам алаңда талқыланып, оған 800000-нан астам қазақстандық қатысты. Әлемнің ең дамыған 30 елінің өзгелерінен басты айырмашылығы күнделікті қарым-қатынастардан тындайтын тұрмыстық жемқорлықты жойып, халықтың өмір сүруіне қолайлы орта қалыптастыра алғандығында. Елбасымыздың Қазақстанды барынша дамыған 30 елдің қатарына қосу жөніндегі сөзінің мағынасы осында. Еліміздегі 7 партияны біріктіретін Қазақстан 2050 жалпыұлттық демократиялық күштердің коалициясы Нұр Отан партиясының бастамасымен 2009 жылы құрылған болатын. 2010 жылы кеңеске 16 үкіметтік емес ұйым кірді. Бүгінгі отырыста жемқорлықпен күресудің тиімді механизмдері айтылды. Қызу талқыға салынды. Әркім өз ойын бүкпесіз шынайы жеткізді. Жемқорлықты жұрт алдында жазғыру сыбайлас жемқорлыққа қарсы негізгі қағидаттар болуы тиіс. Жиналғандар осылай деп тарасты. Индира Бегайдар, Есенбек Әкімбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.